биыл бірінші сыныпқа баратын бүлдіршіндердің саны жылдағыға қарағанда 20 мыңға көбейген. Мұндай жақсы жаңалықты білім және ғылым министрлігінің департамент директоры Жаңыл Жонтаева жеткізді. Сондай ақ биыл мектептерде жаңа пәндер қосылады. 7-ші сынып оқушылары өлкетану пәнін оқыса, 9-11 сынып оқушылары абайтану сабағын өтіп, ғұламаның өмірімен жан жақты танысады. Сондай ақ биыл барлық өңірлерде 140-ға жуық орта мектеп пайдалануға беріледі. Білім саласының басқа да басым бағыттары педагогтардың дәстүрлі тамыз конференциясында талқыланады. Конференция тамыздың 21 мен 22 күндері Астанада өтеді. Биылғы жылы енді жоспар бойынша 14-ші жылы 139 мектеп ашылады деп күтілуде. Соның 14-ті бүгінгі күнге дейін ашылды, ал 62-сі 1 қыркүйекке дейін ашылады деп күтілуде.